Халықтын тілі қазақ тілі. Жалпы қанша тіл білесің? Мен жалпы 9 ақ тіл ғана білемін. 9 ақ тіл ғана білесің. Сіз немен айналысып жатырсыз? Қай жерде білім алудасыз? 1377. Қазақ тілін үйренуді неден бастадыңыз? Қалай бастадыңыз? Иә, жүрегім жер толғайда, өмірім өр толғайда. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды, иә. Тамаша. Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен мен Еңілік Бердірахманова және әріптесім Нұрымжан Қасымұлы. Бүгінгі біздің тілтаным жобасының кезекті қонағы Мұхаммед Навид. Қош келдіңіз жобамызға. Рахмет, рахмет. Сәлеметсіздер ме? Үлкен рахмет сіздерге мені шақырған үшін. Менің атым Мұхаммед Навид. Мен негізгі 2015 жыл, 6-6,5 жыл бұрын Қазақстанда келдім, бірінші Алматыға. И бізге негізгі не болды? Қай жақтан келдіңіз? Содан бастап айтсаңыз. Өзіңіз туралы бір қысқаша ақпарат беріп жіберсеңіз. Жарайды, мен дәл қазір мен магистрант оқып отырмын, магистрантта құрылыс инженеринг Назарбаев университетте. И мен негізгі Афганистанның столица Кабулдан мен. И 2015 жыл біздің президентіміз сол уақыт елбасы Хамид Карзай, президент Нұрсұлтан Назарбаевпен бір келісім шарт бойынша үкіметтік мемлекеттік грант. Мемлекет аралық келісім бойынша. Келісім шарт бойынша грант берілген 1000 студенттерге. Бізге Афганистанда мектеп бітіргеннен кейін не болады? Бір дайындық, бір экзамен. Университетке кіру үшін. Емтихан тапсырасыз. Емтихан тапсыру керек. И тапсырғаннан кейін егер ең жоғары бал алсын, үкімет сені или сізді, нені мысалы шекара басқа елдерге жібереді грантқа. А мен мысалы сол уақыт бүкіл Афганистанда не болдым? Топ 10. 10-дыққа кірдіңіз, ондыққа кірдім, иә. Білім деңгейіңіз бойынша. Иә, сол үшін мені шақырды, маған грант берілген, Алматыға келдім. И ең бірінші бакалавр неде Сатпаев университетте. Сатпаева Сейфуллина жақтағы орналасқан бір университет, технология. Сатпаев атындағы университетте оқыдыңыз. Онда қандай мамандық бойынша оқыдыңыз? Мен құрылыс инженеринг бакалаврда. Сіз осы оқуда таңдауы бойынша өзіңіз таңдадыңыз ба Қазақстанды? Иә. Негізгі сол уақыт менімен маған үш елден не келген грант. Үш елден Индия, Тажикистан и Қазақстан. И мен не туралы көп іздедім, Қазақстан туралы. И Қазақстан ең күшті, ең жақсы не болды вариант менде. Ең жақсы нұсқа болды, сондықтан сіз Қазақстанды таңдадым. И мамандық бойынша. Бізге ең бірінші берілген, мысалы 10 мамандық болды, оны келісім шарт бойынша. А мен өзім не бар ғой, өзім инженеринг, құрылыс инженерингді таңдадым. Политехте оқыдым, құрылыс инженеринг, и бітіргеннен кейін 2019 жыл. Осы жерде қысқаша біз көрермендерге айтып өтейік, Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінде мемлекетаралық гранттар бағдарламасы бар, сол арқылы кез келген біздің шетелде тұрып жатқан қандастарымыз немесе өзге ұлт өкілдері де келіп Қазақстанда білім алуына мүмкіндік болады, иә. Енді сіз Қазақстанға келмес бұрын қазақ тілін білдіңіз бе, сол жақта үйренуге мүмкіндік болды ма? Жоқ, вообще мен мүлдем мүмкіндік менде болған жоқ. Қазақша дым түсінген жоқпын. Келгенге дейін. И келгенде негізгі бізге барын айтты, өйткені Қазақстанның ең халықтың тілі қазақ тілі. А бірақ көп есені көп адамдар, халықтар барын орысша сөйлей береді. А бізге айтты, бірінші орысша үйрене бер, өйткені әр жерге, кез келген жерге, мысалы неде үкіметте, мысалы университетте не туралы, жұмыс туралы барын орысша керек болып отыр. Бірақ енді сізге солай деп айтты, ал қазір келгеннен кейін сізде енді мен не істедім? Қалай екен? Иә, қазір түсіндірейін. Сіз шынымен де Қазақстанда барлығы орысша сөйлей ме екен, немесе қазақша сөйлей ме екен? Қазақша сөйлей береді, бірақ көбісіне мысалы Алматыда, Астанада олар орысша сөйлей береді. Қазақтар, бірақ енді егер қазақша олармен сөйлесіп болдыңыз, енді олар өте
риза болат. Өте не болат. Ал енді айтыңызшы, сіздің еліңізде қанша тілде сөйлеседі? Бізге негізі екі тіл бар. Парсы тілі и пашту. Парсы тілі деген бірінші тіл, а пашту деген екінші үкіметтік тілі. Жаңағы ол Ауғанстандық тілі. Иә, Ауғанстандықта. А бірақ парсы тілі деген үш неде, үш елде, Иранда, Тәжікстанда, и Афганистанда бір тіл. Сол. Сіз Қазақстанға келмей тұрып қанша тілді меңгерген едіңіз? Мен 4 тілді меңгеріп едім. Мысалы, парсы тілі, пашту, ағылшын и индуша. Үнді тілін. Үнді тілін, иә, біліп болдым. Келгенден кейін Алматыда мен өзім солай ойладым. Қазақстанның тілі қазақ тілі. Егер сен қазақтармен қазақша сөйлесеңіз, олардың тарихын, мәдениетін, олардың культурасын, иә, барын енді төч прия не болады? Жақсы үйренуге. Жақсы айтып түзу үйренуге болады, иә, мүмкіндігім бар. И шо мен Абай туралы, Абай Құранбаев туралы оның несі көп оқыдым. Абай айтады, тілге құрмет, елге құрмет. Сол мен Қазақстанда қазақтарға құрмет көрсету үшін мен қазақша үйрендім. И қазақшадан кейін мен орысша үйреніп кеттім. Бірақ орысша кішкене қиын болды менде. Қиын болды, бірақ қазақ тілін үйрену ол оңай болды. Ал енді осы қазақ тілін үйренуді неден бастадыңыз, қалай бастадыңыз? Негізгі бір алғашқа қадам бір кітап бар. Не деген ескі кітап, бірақ өте күшті. Алғашқа қадам. Автор есімде ме? Ол кітап кімнің кітабы еді? Білмеймін, енді ұмытып кеттім, бірақ оның несі, оның әдісі алғашқа қадам. Ол ең негізі сөздермен, и потом, и кейін не бар ғой? Етістіктер бар, олар барын, грамматика. Осы грамматикалық жағынан ұқсастықтар бар ма өз тіліңізбен? Жоқ, вообще жоқ. Бірақ бізге не бар? Парсы тіліден қазақшаға 2000 ұқсас сөздер келген. Мысалы, аспан, қалам, ұстаз, мұғалім, қағаз. Олар барлығы бізге араб тілінен негізде. Ол негізі парсы тілінен келген. Өйткені арабшада кішкене басқаша. Арабшадан парсы тіліге барылған, и парсышадан қазақша, түркша, еще даже үнді. Үнді тілінде тоже барған парсы тілінен. Иә? Иә. Ал енді осы грамматикадан бөлек, жаңағы әліпби де бөлек болды. Кирил әліппиінде сіз алғаш рет үйрендіңіз ба? Иә, мен көп кітаптар қазақша оқыдым. Абай Құранбаев, Мұхтар Әуезов, Ахмет Байтұрсынұлы. И және де мен өзім әріптерді, мысалы, қалай жазуы барын үйреніп кеттім. Мен енді күшті қазақша жаза алам, оқи алам, грамматикасын білем. Ал енді бізде осы онлайн қазақ тілінің негізінде 4 тілді оқытылады қазақ тілі. Парсы тілінде, орыс, ағылшын, түрік тілдерінде. Енді парсы тілінен бізде Ирандағы қандастарымыз оқиды. Оларда көбінесе жаңағы әліпби мәселесі қиындық тудырып жатады. Бір кеңесіңізді айтып жіберіңізші осы жерде. Иә. Қалай тез үйренуге болады қазақша жазып? Қалай болады? Иә, ол дұрыс. Негізгі ең қиындығы маған болған кезде ол деген жазуы болды. Өйткені бізге арабтар, арабтар деген ол арабшаға, арабша сияқты, иә. Сол мысалы, ол төте жазамын, былай жазасыз. Вообще былай жазамыз. Оннан солға дейін. Сол үшін енді қазақшаның алфавиті, иә, әріптер басқаша. Кішкене жазуы, мысалы, қ, негізгі қ өте не болды, жазды. Яғни қиын болды. Қиын болды, иә. А бірақ меніңше көп, егер практика болсын, көп сөйлесесің, мысалы, сол тез меңгеруге көмектеседі. Тағы да кеңестеріңізді беріп жіберсеңіз, мысалы, күніне қанша уақыт жұмсау керексіз, қандай кітап? План бойынша. Мен негізгі, бір күнде бір сағат алғашқа қадам кітап болды, бір сағат бір сериал болды, қазақша. И бір сағат сөйлесу. Достар көп болды бізге, өйткені біз барған кезде жатақханада тұрдық. Жатақханада қазақтар көп болды, олармен көп танысып, сөйлесіп, кішкене. Енді меңгеру керек негізгі. Егер өзің кішкене, ол мысалы hard working болады ағылшын тілінде, меңгеру көп болсын, план болсын, мысалы 3 сағат күніне жетеді. Жақса үйренуге қазақ тілін. Яғни сіз Ауғанстанда келмей тұрып 4 тілді білдіңіз, Қазақстанға келгеннен кейін тағы да 2 тілді үйрендіңіз, иә? Сонымен барлығы 8 7 тіл болды, иә?
Мен негізгі мен жалпы 9 ақ тіл ғана білемін. 9 ақ тіл ғана білемін. Енді сол 9 тілдің ішінде қай тілді үйрену өте қиынға соқты сізге? Аха, менде өте қиын тіл оның арасында орысша болды. Орыс тілін үйрену қиын болды, иә. Өйткені орыс тілін бүкіл әлемде ең екінші қиын тілі. Арабша қытайшадан кейін 3-ші неде орында. Сол үшін кішкене грамматикасын өте қиын. Енді маған кішкене ол қиын болды. А, қалғандар онша емес. Мысалы мен қазақша үйрендім. И потом, и кейін мен Өзбекстанға 3 рет бардым. Сол уақыт барып қазақша сөйлесіп, и өзбекша сөйлесіп. Өйткені оларда өте қиын не бар? Ұқсастық бар. Қазақ тілі мен өзбек тілінің ұқсас сөздері бар, ұқсас грамматикасы бар. Сол өзбекша мен 3 ай болдым, 3 рет. Вообще енді мен өзбекша сөйлей аламын. Қазақша үш ай өзбекше. Қазақ тілін білгеннен кейін өзбек тілін үйрену сізге қиын болған жоқ? Қазақша тоже. Қазақ тілін білсеңіз, түркі тілдес елдердің тілдерін меңгеру. Иә, сол мысалы түркша, өзбекша, өзбек тілін мен қазақшадан үйрендім. Қазақша білгеннен кейін. Иә, и кейін мысалы мен не білем? Үнді тілі айттым, арабша білем. Не бар араб? Парс тілі, пашту, ағылшын, қазақ, орыс, үнді, өзбек, араб и түрік. Енді 9 ғана, біраз ғана тіл. Енді тағы қандай тілдерге қазір қызығушылық оянды? Қай тілді үйренгіңіз келеді? Келесі шақ менде не болатын? Не болады? Қытай тілі мүмкін? Жоқ, Қытай вообще болмайды. Қай тілді? Испанский. Испан тілі. Испан тілі. Одан кейін енді 10 тіл болсын болады. Жетеді. Жақсы, енді қазір сіз алғашқы уақытта сіз Алматыға келіп сол жақта білім алдыңыз. Қазіргі күні сіз немен айналысып жатырсыз? Қай жерде білім алудасыз? Қандай қызмет атқарып жатырсыз? Осы жөнінде айтсаңыз. Жарайды. Мен бакалавр бітіргеннен кейін мен Назарбаев университет Астанада бар ғой. Ең күшті университет. Сол магистрантқа кіру үшін мен не бердім? Заявка бердім, өтініш бердім. Өтініш бердім. И потом қабылдадым, грантқа түстім. Енді менде соңғы семестр. Соңғы семестр Назарбаев университетте мынада неде құрылыс инженерінг профессия мен оқыватырмын енді. Түсіндім. Қосымша немен айналысасыз? Қосымша біраз ғана не бар? Біз негізгі менде қандай не бар? Енді сіз өзіңіз 9 тілді үйренгеннен кейін өзге адамдарға мүмкін қандай миы бар? Менде қандай мысалы идея бар? Сол деген мен өзім келгенде кішкене қиындықтар көп болды. Өйткені тілді білмедім, ешкім менімен сөйлескен жоқ. Көп қиындықтар болды. Сол үшін мен қалғандар басқа шетел азаматтар Қазақстанға келгенде оларға кішкене мүмкіндікті жасауда менің идеям бар. Қандай мысалы еркен и тез олар қазақша, орысша, ағылшын негізгі и қазақша тез мысалы оның мүмкіндігі бар үйренуге. Бізге бір не бар? Бір центр бар. НЕК. Онда негізгі бізге екі бағыты бар. Бірінші бағыт деген қазір мысалы Ауғанстанда, Иранда, Арабстанда бар ғой. Көп мысалы Йемен, Сирияда, Иракта араб мемлекеттерінде көп не бар? Әйелдер, қыздар. Оларда вообще мүмкіндігі мүлдем үйренуге жоқ. Біз НЕК енді қазір онлайн бір система жасап жатырмыз. Оларда тек қана тіл ғана емес, қалған скилдер бар ғой. Мысалы программинг, инжиниринг, математикасын барын басқа скилдер бар ғой. Оларға үйретеміз олардан и потом оларға жұмыс береміз. Өйткені оларда өте талант қалай болады? Талант оларда өте көп. Сол үшін қабілеттері жоғары, бірақ мүмкіндігі жоқ. Сол үшін біз мына мүмкіндікті біз жасаймыз. Біз яғни онлайн форматта оларға жаңағы өзіңіз айтып өткен бағыттарда оқытып, одан кейін оларға жұмыс тауып беруге көмектесесіз, иә? Иә, көмектесеміз. Мысалы, қазірге дейін жағдай кішкене Ауғанстанда онша емес, кішкене нашар.
И вообще жұмыс жоқ, компаниялар жабық, мысалы, барын жабық тұр. Сол үшін ақша жоқ, оларда кішкене жағдай қиын болып жатыр. А бірақ біз егер оларда, олар көп білет, қабілетін бар. Бір мысалы бір жол, или бір мүмкіндік жасамыз, я, жасамыз. Олар ақша табуға болады, олардан несі болады. Олар мысалы қандай бүкіл әлемде олардың миы бар, идея бар, олар жетуге болады. Сонда қалай жұмыс тауып бересіз? Қазақстанда ма? Жоқ, Қазақстанда ғана емес, Қазақстанда бар. Бүкіл әлемде. Бүкіл әлемде. Мысалы бізге не бар? Компаниялар бар, мысалы Google бар, Microsoft бар, мысалы freelancing компаниялар, мысалы Upwork, Total, олар мен біздің несі бар? Келісім шарт бар. Біз оларға айтамыз, бізге ол жерге келісім шарт бар. Сондай, сондай, сондай әйелдер, қыздар олардың таланты көп, қабілеті көп, бірақ мүмкіндігі жоқ. Оларда біз ең бірінші үйретеміз, олар потом кейін емтихан тапсырады. Емтихан тапсырғаннан кейін мына компанияларда онлайн жұмыс табады, ақша табады и риза болады. Барын қош и риза болады. Сізде риза, бізде риза деген сияқты. Бар риза болады. Жақсы, жұмысыңызға, кәсібіңізге сәттілік тілейміз. Енді қайтадан біз өзіміздің тақырыбымызға оралайық. Енді қазақ тілін үйренуде өзіңіз айттыңыз, бір сериалдарды көрдім, фильмдерді көрдім дедіңіз. Қандай екен? Осы жөнінде айтсаңыз. Бөлісіп өтсеңіз. Иә, мен сериалдар, кинолар, мысалы, мен маған қандай кинолар? Бір Тамирис, Тараз, және де бір тағы да бір кино бар. Бірақ ол оның арасында қазақша, орысша бизнес по-казахски 3-4 бар. Ол и ең funny, ең жоғарысы, ең жоғары қызықты кино деген ол не болды? Наша казахская семья большая. Иә, қызықты я. Өйткені кинода мысалы шетел азаматтар бір қара человек, қара нәсілі келген и Я ол күшті болды, кішкене қызық болды, қызық болды, иә. А жалпы енді қазақтың әндері, қай әншілерді тыңдайсыз? Иә, мысалы тілді үйренуде осы әндерді үлкен септігін тигізеді. Мен негізгі біраз ғана тіл ән білемін. Мысалы, ең біріншісін деген Ханшая мама. Иә, Ханшая мама. Жүрегім менің ұшағым есе. Тағы да бар Астанада жоқ, жоқ, Алматыда жоқ. Еркес маған. Жоқ, жоқ әндері. Тағы да бар бір неден Айқын. Өмірімді айқын, өнерімді айқын бір ән бар. И одан кейін бір өте күшті ән бар. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Ой, тамаша. Солай. Жаттадыңыз ба олай? Иә, жүрегім жер толғайда, өмірім өр толғайда. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Тамаша, тамаша. Міне, қазақ тілін үйренуде осындай үлкен. Иә. Көбісіне бір тілде. Өйткені мен 9 ғана тіл білемін. Көп не керек? Қалай айтсам, сөйлесу керек. Тәжірибе керек. Тәжірибе керек. Тәжірибе керек. Көбірек сөйлесу. Өйткені көп, егер мысалы жазыңыз, оқыңыз ол кішкене пайдалы. Онша емес. Иә. Ең негізгі сөйлесу деген бізге. Ең керекті. Ал енді ұлттық тағамдарымыз жөнінде айтып кетсеңіз, мысалы Афганистан мен осы Қазақстанда қандай ұқсас тағамдар бар? Көп ұқсас бар. Мысалы манты. Қазақтар да бар бізде де бар. Мысалы, қуырдақ тағамымыз емес. Иә, ұлттық тағам емес, бірақ осы жерде кішкене ұқсас тағамдар. Атақты. Қуырдақ ол бізде бар, иә. Қуырдақ бізде де бар. А бірақ бешбармақ бізде жоқ. Сіздерде бар бешбармақ. Бауырсақ сіздерде мысалы кішкентай, иә. А бірақ бізге сондай пицца сияқты. Бірақ бауырсақ. И бізде де шелпек бар ғой. Жоқа. Шелпе, шелпе сияқты. Шелпе сияқты. Бірақ ол кішкентайлау, иә, шамалы. И тағы да не бар? Бізде де көже бар. Көже. Көже. Көже бізде де бар. Қымыз. Қымыз жоқ бізде. Өкінішке орай. Қымыз жылқы етін сусынын. Жылқы етін бізге өте аз жей береді олар. Тағы да бес бармақ дәмі қалай болса, ұнады. Күшті. Бес бармақ деген ол бес бармақ. Ол шынымен бес бармақ. Қолмен отырып жеу керек па? Қолмен. Біздің неде, біздің елімізде көп біз қолмен жей береміз. Тағамдарда, тамақтарда. Мысалы, афғанша плов, палау. Біз палау айтамыз. Ол деген ең дамды, ең атақты плов. Бүкіл әлемде. Афғанстандағы. Иә, Афғанстандағы. Өзбекстанда емес пе? Жоқ.
Авансанда, я. Авансанда. Біз қазақтыққа плов, Афғанстандыққа. Өзбекша плов тоже... Оның да бір өзінің ерекшелігі бар, я? Оның да жақсы. Бірақ бізде қандай не бар? Қандай парықтар бар? Мысалы бізге күріш ұзын болады. Күріш ұзын? Я, ұзын дау. Тұра май пісірш деген осы. Ет бізге көп салады, мысалы. Оның шей емес кішкен. Сабыз бізге ұзын-ұзын сондай, бірақ жұлқа. Жұлқа. Жіңішкеле ұзын-ұзын. Кішміш біз саламыз, бірақ қалғандар салмайды. Кішміш деген ол маңызды. Жақсы. Ал енді мейрамдарға тоқталып өтсек. Мейрам, Наурыз. Наурыз тойланады ғой, иә, сіздерде. Иә, Наурыз деген ол парсы сөз. Қандай мағынасын береді? Нау деген жаңа, Роз деген күн. Бізге ең атақты, ең үлкен мейрамымыз Наурыз. Жыл санау бойынша жаңа жыл қай уақытта келеді? Бізге мына Наурыз деген жаңа жыл, жаңа жыл болады. 1401 жыл болады. Ауғанстанда 1401 жыл. Сіз қай жылғысыз? Мен қалай айтсам, Ауғанстан. Ауғанстандыка 1377. Өте қызық, иә? Қызық. Мен ол хижрамен есептеледі ме немесе басқаша? Хижри шамси. Бірақ Иранда басқаша. Жоқ, бізде бірдей. Иранда хижра емес. Хижри. Хижра. Хижра. Иранда хижра емес. Иранда хижра. Хижри, хижри. Бізде бірдей менде. Иранда солай. Бірдей. Жоқ, жаңа сіздерде де 1400. Егер бірдей болса хижра емес онда. Иә. Екеуіңізде де хижра емес. Бірдей. Хижри шамси. Мен нақты білемін. Хижри шамси. Хиджри шамси. Жақсы. А деген хиджри қамари деген ол Арабистан бар мысалы. 1444 болады. Яғни хижраның өзі екіге бөлінеді, иә? Екі хиджри бар. Шамси, қамари. Шамси деген Афганистанда, Иранда, Тажикстанда. Кішкене Тажикстанда. Арабтардан бөлек. Арабтарда да хиджри қамари. Мен осыны айтқым келді, иә. Өйткені мен бір рет салыстырған кезде осы ирандықтармен екі түрлі болып шыққан. Иә, иә. Сонымен 1377 жылғысы, иә? Иә. Өте тамаша. Ай, Наурыз туралы тағы да айтып өтсеңіз жаңағы. Наурыз бізге бір апта. А бірақ Иранда екі апта тойланамыз. Бізге мысалы Наурыз деген жаңа күн. Ол қандай мағына береді бізге? Мысалы бүкіл адамдар, бүкіл не олар жаңа киімдер, жаңа бөлмелерді тазалады. Мысалы бәрін жаңадан бастау. Жаңадан бастау. Жаңа өмір бастауға да. Жаңа өмір бастауы деген ол Наурыз. Жақсы. Бізге екі культура бар Наурызда. Ең біріншісін Афтсин айтады. Хафсин деген жеті кейбір нелер бар. Кейбір фрукт. Жеміс. Кейбір жеміс бар, кейбір басқа көкөністер. Бірақ олар барын син. Син деген бір араб парсы тілінен. Синден басталады. Мысалы, син деген сир, сейп. Көжеге қосамыз сонда? А? Не сир оның барлығы? Жоқ, олар барын бірге жинаймыз и тойлаймыз. Бір культура. А, бір сол бір мәдениеттіліктің белгісі, иә, сол жаңағы жемістердің бәрін жинап, біз мысалы Наурызда көже ішеміз. Иә, иә. Наурыз көже деген бар. Наурыз көже бар ма сіздерде? Бізде Наурыз көже жоқ. Біз жеті түрлі тағам қосып. Біз Наурыз көже бар. Жеті түрлі, иә, бізге жеті син и жеті не болады, жеміс. Біз айтамыз хафтсин деген жеті син. Син деген араб. Мысалы, уксус, иә? Ол бізге сірке болады. Тоже қосаймыз. Сірке судан басталатын бәрін қоса бересіз сонда. Иә, иә. Қоса бермейміз, қоямыз. Жеке-жеке қоямыз. А бірақ бізге хафт мева бар. Хафт мева деген жеті жеміс. Жеті жемісті бірге салып, мысалы, бір не салып, су салып, шекер салып, өте дамды бір не болады, бірге ішеміз. Барын аралысып жей береміз. Жақсы, өте тамаша. Енді алдағы уақыттағы жоспарларыңызбен бөліссеңіз. Қазір осы. Міне, аз уақытта. Я, я, енді мен екі айдан құдай бұйырса, жоқ, бітіремін. Жоқ, Ауғанстан қайтасың, бітіргеннен кейін, оқуды бітіргеннен кейін. Бітіргеннен кейін қайтпаймын. Менің екінші үйім Қазақстан енді 7 жыл болды. И олардың тілін, мәдениеттің культурасын білдім. И ұнады? Иә, әлбетте. Әрине ұнады. Тағы да мен қандай тәжірибемен алып алдым сол 7 жыл арасында басқаларға мыналарды барын үйрету керек, жіберу керек оларға.
Солушын казак мәдениетин дәрптис. Мәдениетим. Солушын мен айттым, бар мисалы бар кызлар бар, әйелдер башка елдерде, олар олардың несе біздің көмегіміз керек оларға. Солушын біз мынаны көмектесе береміз. Егер мен енді егер дәл қазір бітіргеннен кейін қайтсам Афғанстанға, вообще тіпті маған не болмайды. Мүмкіндігі болмайды. Үйренгендердің барлығы кетеді. Далаға кетіп қалады. Далаға кетіп қалады. Ол дұрыс емес. Иә. Түсінікті. Енді осы Қазақстанда қалып, азаматтық жағдай қалай болып жатыр? Азаматтық мен алған жоқпын. Өткенде мен студент болдым. Бірақ бізге айтты, егер Қазақстанда 5 жыл өмір сүріңіз, енді азаматтық та береді. Бірақ білмеймін. Маған береді ма? Ойыңызда бар ма негізі азаматтық алу? Бар. Алғыңыз келеді иә? Келеді. А отбасыңыз, ата-анаңыз? Олар олар қайда? Қазір олар Афғанстанда. А бірақ егер мен азаматтық алсам, оларды шақыру керек. Тағы да көмектесу керек қалғандарда. Біздің несі елімізде Афғанстанда қазақтар көп бар. Олар қазақша сөйлей береді, бірақ арабтар оларда парсыша. Я осы жөнінде айтайықшы, сіз Ауғанстанда қазақтармен жақсы араласыңыз ба? Иә. Қазақстанда 2-3 не бар? 2-3 қала. Құндыз, Күндіз, Мазар-Шариф, Саманган. Мына 3 қалада көп қазақтар тұрады. Қалғандар да бар, кішкене біраз ғана, бірақ мына 3 қалада көп қазақтар бар. Олар қазақша сөйлей береді, парсыша сөйлей береді, бірақ олардың әріптер парсыша. Мысалы жазар мен Иә. Мысалы айтады, мен базарға барам. Бірақ мынаны парс тілінен арабтармен жаза береді. Парс әрпі. Иә. Яғни, ғарып біз қазір міне латынға көшіп жатырмыз ғой. Иә, сол сияқты парс. Бірақ тіл ол қазақ тілінде. Тіл қазақ тілінде. Жасы Мұхаммед мырза, өте тамаша бір сұхбат болды. Енді біздің көрермендерімізге қандай ақ тілегіңізді, ақылыңызды, кеңесіңізді айтасыз? Мен бүкіл әлемде, Афганистанда, Иранда, басқа елдер, Қазақстанда бар адамдарға, халықтарға сатылық тілеймін. Оларда барын, қандай оларда не бар? Болашақта бір жоспары бар, мечта, армандар бар. Оларда барын баруға кішкене тырыссын, жетсін. Жалпы өзіңіздің армандарыңызға жете беріңіздер. Жету керек. И біз және де көмектесе береміз. Егер бар, тағы да мысалы студенттер бар болсын, қалғандар ағылшын тілін басқа тілдерден кішкене тезірек еркен үйреніп олардың үйренгісі келсе, бізге келе беріңдер. Егер әйелдер қыздарға мысалы егер көмектескісі келсе, тағы да бізге келе беріңдер. Біз бар қалаларда, елдерге, әлемде біз көмектесе береміз. А мына әлемде ең күшті бейбітшілік и жоғары деңгей бір әлем жасай береміз бірге. Өте тамаша. Рахмет. Жақсы, Мұхаммед мырза, бүгін бізге қонақта болып, осылай ақыл кеңестеріңізді айтқаныңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Және де тіл үйреніп, әлемдік деңгейдегі үлкен компанияларда жұмыс жасағыларыңыз келсе, Мұхаммед мырзаның NEC компаниясына жаңағы өтініштеріңізді қалдыруларыңызға болады. Сонымен қатар Мұхаммед мырза осы қазақ тілін үйрену тәжірибесімен де бөлісіп отыр. Естеріңізге сала кетейік, біздің онлайн қазақ тілі жобасы әлі де жалғасын табуда. Толық ақпаратты отандастар қорының әлеуметтік желілерінен біле аласыздар. Енді келесі шығарылымға дейін көріскенше. Сау болыңыздар.